Тікелей желден зардақтаған біз жұмысымызды осындай әсем әуінеген одан ары жалғастырамыз. Арнамызға алғашқы қонақтарымызда келіп жетті таныстырып өтсем. Бүгін бізде қонақта Нұрмұхамбет Жанғали еркін күрестен осы жаттықтырушы өңіріміздің. Сонымен қатар Қайыр Жанып Тамерлан Карибаев, саламат. Арнамызға қош келдіңіздер, қайырлы таң. Доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Енді арнамызға қандай жағымды жаңалықтарыңыз бар? Жалпы алдағы уақытта қандай жарыстарға, қандай байқауларға дайындығы жүріп жатыр? Біз осы Рудныйдан келіп тұрық. Осы учебно-тренировочный сбор дейді. Соған дайындығы өтіп отыр. Уже бір апта өтті. Енді осы апта қалды. Соған енді 14-не дейін дайындаламыз. Осында 14-ті Талдықорғанға шығып кетеміз. Сол чемпионат Қазақстанға. Соған дайындық өтіп жатыр. Ал жалпы осы чемпионатқа өңірімізден қанша спортшы қатысатын болады? Жалпы қандай салмақ дәрежесінде, қай жастағы спортшыларымыз? Бір командаға, чемпионат Қазақстанға бір облыстан 16 адам қатысуға болады. Одан көп болмайды. Бізде осы командадан 16 адам қатысады. Кадет дейді ғой, 2003 жылғы және 2005 жылғы балаларының. Жылғы балаларының арасында өтеді. 45 килограммнан басталады және 110-нан бітеді. Өте керемет. Енді Тамерлан, саламат, сендермен таныс болсақ. Жалпы спортпен қашаннан бері айналысасыңдар? Мен 7 жасымнан басталып, еркін күреспен айналысам. Маған 6-7 жыл болды қатысқан. А почему именно вольная борьба? Менде бірінші ағым қатысып бастады. Ағам артына бар. Мен ағам алып келген күрескен. Өте керемет. Жанғали мырза, осы бүгінгі таңда жастардың, осы оқушылардың спортқа деген, осы еркін күреске деген қызығушылығы қандай? Қызығушылығы бізде Рудныйда өте жақсы деп ойлаймын. Біздерде 200-ден астам адам бар. Біздерде біз Рудныйда өзіміз 3 тренеріміз, әр тренерімізде 3-4 группадан бар. Бір группада 15 адамнан, 10 адамнан, мысалы, еще резервті адамдар бар, сол бір 200-ге жуық адамдай бар. Өте керемет. А в чем преимущество данного вида спорта? Преимущество? У нас, получается, можно в ноги проходить, броски, ну, как бы в греко-римской борьбе там нету, только они в корпус борются чисто, да, до пояса. У нас, получается, ноги подключают, подсечки, ну, более разные приемы, больше приемов получается. А с какого возраста вы рекомендуете приходить в данный вид спорта? Мы вообще берем 10 лет, у нас разрешение в 10 лет. Сейчас сделали в 10 лет, а раньше было можно 7 лет вот так брать. А сейчас уже закон, что большие нагрузки, чтобы детям не давать, с 10, с 9 лет берем. Хорошо. Осы 2020 жылы басталғалы бері, қандай турнирлерде топ жардыңыздар, қандай жарыстарға қатыстыңыздар? Осы біздер Қостанай қаласында осы бір апта бұрын чемпионат облысты болды. Сол жарыста Карибаев Саламат бірінші орын алды, Қайыржан Тамерлан үшінші орын алды. Сол жарыстан Қазақстан чемпионатына отбор болды. Сол жарыста топ жардық. Өте керемет. Жалпы енді Тамерлан, Саламат, алдағы уақытта енді осы спорт жолында жүргілерің келе ме, немесе өздеріңнің басқа армандарың бар ма? Саламат. Мен өскеннен кейін тренер болған қалайым. Мен тренер. Хорошо. Действительно, сейчас с каждым годом, да, все больше и больше развивается интерес у молодого поколения именно к спорту. Это действительно огромнейший плюс. Но все-таки хочется задать вопросы. Как вы готовитесь к тренировкам? И сразу же можно ли увидеть талант ребенка, когда он приходит первый раз на тренировки? И как все-таки его правильно поддержать родителям? Да, конечно, если хороший спортсмен, его сразу видно, что тренировка на разминке там
если ему один раз показал, он сразу может сделать это. Из-за этого таланты есть такие. Я осы орайда ата-аналардың қолдауы қаншалықты маңызды? Ата-аналардың өте маңызды. Если баласына поддержка беріп отса, сен балам сенде жақсы бәрі, сенде получится деп, ата-аналар поддержка беріп тұрса, өте жақсы сонда. Ал қалай ойлайсыз, қазіргі таңда 21-ші ғасыр көпшілік балалар, оқушылар телефоннан көз алмайды, осы телефоннан көз алмайтын балалардың, жасы өспірімдердің жалпы спортқа деген қызығушылығын арттыру мақсатында жалпы қалай ойлайсыз, не істеу керек? Қандай жұмыстар атқару керек? Оны білмедім. Жақсы. Ну что ж, немножечко прервем нашу беседу, я обязательно продолжим. Я, кроме того, мы раздаваем вахта и сухватом сдыхайте, жалко стратом болам, зарнам сдан, алстаман сдар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Айырылмай мүлде, болайық бірге. Көзімізді жатқа сыйламай, өзімізді
Тікелей желдеміз ардақтаған ұйқысынан енді ғана оянып, бардамызға қосылған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Біз жұмысымызды осындай әсем әуеннен одан ары жалғастырамыз. Жалға біздің байланыс телефондарымыз 54-39-04. Хабарласыңыздар, сәлем жолдаңыздар. Арнамызға келген қонақтарға сұрақтарыңыз болса, немесе әзге тілектеріңіз болса, бізге хабарлассаңыздар болады. Біз сіздердің қоңырауларыңызды міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Мы снова говорим всем доброе утро, и мы, конечно же, говорим о вольной борьбе. А все-таки хочется задать такой вопрос. Какие вы можете дать советы тем людям, которые хотят прийти в данный вид спорта? И все-таки вы сказали, что до 10 лет, да, не рекомендуется приходить в данный вид спорта, так как это уже узаконено. А все-таки какие вы можете дать советы? Может быть, как-то нужно себя уже подготовить физически заранее? Да, с детства. Ребенку лучше в детстве ходить на плавание, чтобы укрепить мышцы физически, чтобы растяжка тоже хорошая была, бегом заниматься. Вот такой совет могу дать. И чтобы, если к вольной борьбе приводят ребенка родители, получается, надо поддержка родителей нужна большая, чтобы и ребенка заинтересовать к этому виду спорта. Чтобы, ну, там, видео смотрели по этому виду спорта, какие соревнования, может, там, броски, чтобы заинтересовать ребенка. Ну, и самое главное, наверное, это везде, да, чтобы у ребенка было огромное желание, чтобы все-таки не родители хотели, чтобы ребенок занимался каким-то данным видом спорта, но ребенок сам проявлял свое желание. Да, конечно, если ребенок не хочет, лучше его не заставлять. Заниматься. А у вас еркін күрестен жалпы дайындық барысы қалай жүреді? Дайындық барысы разминка 25-30 минут. Сосын отработка дейт. Приемдарды отработка, сосын схватка болады. Учебный тренировочный схватка. Сосын тренировкадан кейін обязательно канат, турник. Обязательно прыжки, сондай. Ал жалпы қай жастағы балалар осы күресті тез меңгеріп шығады? 14-13 жастағы балалар, осы возрасттағы балалар тез меңгеріп. Өте керемет. Алда жоспарларыңызбен бөлісіп өтсеңіздер, қандай жарыстар күтіп тұр? Басты айтып өткеннен бөлек өзгеде қатысамын деп отқан жарыстар бар ма? Иә, осы Қазақстан чемпионатынан кейін, Талдықорғаннан кейін тағы да өте көп жарыстар бар, соған қатысамыз деп ойлап отырық. Осы Қостанайдың аға жаттықтырушысымен план, жарыстардың планын жаздық. Осы апрельде отбор болады, Дети Азидің отборы болады, соған қатысамыз ба деп тұрып. Оның алдында тағы бір жарыс өтеміз, сол жарыстың алдында. Өте керемет. Сіздерге көп рахмет. Алдағы уақытта осы жарыстарға тек сәттілік тілейміз. Көптеген жүлделі орындар мен оралуларыңызға тілектесіз. Біз сіздерге осындай толтаңның қолтаңба кітапшасын табыстаймыз. Мұнда сіздер өздеріңіздің біздің арнамызға қолтаңбаларыңызды қалдыра аласыздар. Сонымен қатар енді көрермендерге жалпы таңғы тілектеріңіз болса. Саламат. Спортпен қатысыңыздар. Еркін күреске қатысыңыздар. Тамирлан? Еркін күресі қатысындар, орманыр. Жанғали? Спортпен айналысыңыздар, орманыңыздар, осы жақсы оқыңыздар сабақтарын қалдырмай, және де осы сабақтарын мен осы спортты да ала жүріндер бірге. Көп рахмет, атбасын бұрып алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Алдағы уақытта тек сәттілік тілейміз. Осы еліміздің тобыл Торғай өңірінің атын шығаратын үлкен спортшылар атануларыңызға тілектеспіз. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды одан ары жалғастырамыз. Аздаған уақыттан кейін міндетті түрде жолығатын боламыз. Аздаған уақыттан кейін арнамызға кезекті қонағымыз келетін болады. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Oh.
күндерім өтіп барады алысқа. Қолыңды бер арайлым қалыспа. Жетейік армандарға жалғанда. Күні мен түні жиі ауысқан. Жүрегім ақ, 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 есігін қақ, қақ, қақ. Күрішіне жап, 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 лави чане. Жүрегім ақ, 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 есігін қақ, қақ, қақ. Күрішіне жап, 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 лави чане. Ашық естікті қақпаш, жүрек қағысын тыңдаш. Барыңды беріп өзіңе кереңді алш. Көзіңдегі тамшың алдамшы сезімің рас бірақ. Сенің жүрегің мені кінен ақ күн түндімей. Уақыт үнімдемей, үнім үндемей. Алыстасым саған қарай жол іздей. Мұйымның дәмінен ауыз дей. Қанымды ғайрат есікті күтті. Сезім ғой жолдарды да байлаған. Сол кезден күлгі толы айналам. Айдай аппақ жүзіңе қарасам. Әдемі жаздың таңын ойғалам. Жүрегім ақ, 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 есігін қақ, қақ, қақ. Күрішіне жап, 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 лавим жаным. Лавим жаным, жаным. Жүрегім ақ, есігін қақ, қақ, қақ. Күрішіне жап, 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 жаным. Алып кетіп барады бізді белгісіз бағытта. Ыстық сезім ауада қалыпта. Мазалы ой есіктің сыртында қалыпта. Бәрін ұмытта, қолымнан ұстап, ұлыптап жап. Дәл келіп тиш, дәл қазір келіп сүйш. Біразға дайынмын сен үшін, сен үшін. Жараңа болайын неміш. Бөлмеде өте қараңға көртеніш. Жүрегім ақ, ақ, есігін ақ, ақ, ақ. Күрішіне жап, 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 лавим жаным. Жүрегім ақ, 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 есігін ақ, ақ, ақ. Күрішіне жап, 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 лавим жаным. Келе желдеміз артақтыған бөз жұмысымыз осында әсем әуенеген одан ары жалғастырамыз. Арнамызға кезекті қонағымызда келіп жетті таныстырып өтсем. Бүгін бізде қонақта Бекманова Айжан қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесінің басшысының орынбасары. Арнамызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Доброе утро. Добро пожаловать к нам в студию. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Енді сұхбатымызда осы сіздердің орталықтарыңыздан ашылған осы қазақ тілін мемлекеттік тілде үйрететін курс жайлы бастасақ, жалпы ол курстың мақсаты қандай, бүгінде қандай жұмыстар атқарып жатыр, кімдер, қанша адам қатысып жатыр? Негізінен жаңағы орталықтың жұмысына тоқталмас бұрын, біріншіден осы қазақ тіліне тоқталып кеткім келеді, бір ауыз сөз айтып. Негізі қазақ тілі менің ойымша ол жаңағы біздің тұтастығымыз бен бірлігімізді нығайтып, ұлтты ұлыс ұйытатын жаңағы ұйытқы мемлекеттік тіліміз болып табылады. Қазақ тілі ол Абай мен Махамбеттің тілі. Қазақ тілі өте бай, жаңағы ішкі әлеуметтік жаңағы мүмкіндіктері мол тіл. Осы тұстан тоқтайын, себебі қазақ тілін туралы жаңағы айта берсем сөз көп. Оны тек қана осы махаббатпен, ұлы махаббатпен кеудемді жаңағы керіп осы айтуға болады. Осы қазақ тіліне ән жыр арнамаған ақын да жоқ шығар. Осы таңда қазақ тілі біздің мемлекеттік тіліміз болғандықтан мемлекет тарапынан да сонымен қатар осы қоғамда өте екен қолданысқа ие және жаңағы көп қолдаулар болып жатыр. Біздің курсымыз, орталығымыз өзінің жүйелі жұмысын ақпан айынан, осы жылдың ақпан айынан бастаған болатын.
бірнеше күн бұрын жынығы әлеуметтік желілерге біз хабарлама енгізіп, адамдарды жинай бастадық осы курстың оқушыларын, яғни. Қазіргі таңда 45 оқушымыз бар. Үш группаға, яғни топқа бөліп, аптасына үш рет сабақтар өткізілуде. А есть ли еще возможность записаться на курсы? И куда обратиться? Или уже набор закрыт? Жоқ, қазіргі таңда жазылуға болады, себебі біз оқушылар санын көбейткіміз келеді, ары қарай жұмысты жалғастыру үшін, жазылу үшін осы біздің Дом дружбы, достық үйіне, қоғамдық келісім мекемесіне хабарлассаңыздар болады. Жалпы осы оқушылар білім алып жатқан жастарына шектеу бар ма, және оларға кімдер сабақ береді? Жоқ, ешқандай жас ерекшелігіне, ұлтына біз ешқандай шектеулері жоқ. Бізде ең жас оқушы ол 7 жаста, ал жынағы арамыздағы ең үлкеніміз ол 68 жаста. Сол себептен ешқандай шектеулері жоқ. Жалпы өзінің қызығушылығы болса болды. Сабақты мен өзім жүргіземін, және қазіргі таңда бізде барлығымызға белгілі ол волонтерлар, еріктілер жылы ғой. Сол себептен бұл жерде де олардың көмегі тиіп жатыр. КМПУ студенттері, филология факультетінің болашақ жаңағы мамандар осы саланың, солардың көмегі, яғни әдістемелік көмегі, себебі мен осы қазақ тілін үйретуде белгілі бір жаңағы білімім, яғни бұл саланың маманымын деп айта алмаймын. Сол себептен маған осы студенттер, болашақ ғалым, оқушылар жынағы өзінің әдістемелік көмегін тегізуде. Өте керемет. Енді жалпы бұл оқушылар, жалпы білім алатын оқушылар қандай тақырыпқа, қандай неде білім алатын болады? Мәселен, ауызекі тілде сөйлеу ме, немесе өзіндік басқада ерекшеліктер бар ма, сонымен қатар қанша уақыт білім алатын болады? Негізінен бұл бізде бұрыннан бері осы Қазақстан халқы ассамблеясы ситуативный казахский мәміле деген жобаны жүзеге асырып келе жатыр. Бұл жаңағы авторлық жоба, Қанат Тасибеков атты жаңағы жазушы, тіл жанашырының авторлық жобасы. Сол жоба аясында бізде республика бойынша, мемлекетіміз бойынша барлық достық үйлерінде осы ситуативный казахский мәміле клубтары ашылған болатын. Яғни бұл жұмыс бұрыннан бері жүріп келе жатыр десек, артық болмайды. Қазіргі таңда біз тек қана оны жүйелеп, тұрақты түрде жүргізіп жатырмыз. Негізі курс ешқандай белгілі бір шектеуге, яғни уақытқа дайындалмаған. Біз оны жаңағы долгосрочный дейді ғой, жыл бойы өткізе береміз деген ойдамыз. Жалпы осы ақпан айынан басталғалы бір шома уақыт өтті ғой, оқушылар тарапынан қызығушылық толысар емес, яғни әлі де көп жазушылар келем деген адамдар өте көп. Сол себептен ары қарай жұмыс жалғасады деген ойдамын, сонда үміт бар. Негізі Қазақстан халқы ассамблеясы басқа өзге ұлт өкілдерімен қатар осы қазақ тілінің ары қарай жаңағы мемлекеттік тіл ретінде мәртебесінің өсуіне өте көп көңіл бөледі. Себебі ұлт, мемлекеттік тіл, яғни біздің тіліміз жоғалса, сонымен қатар салт-дәстүріміз де, діліміз де, содан кейін ұлтымыз да жоғалады. Сол себептен біз дамыған елдер қатарында көрінгіміз келсе, осы достығымызды, тұтастығымызды ары қарай нығайтқымыз келсе, ол жынағы біздің елбасымызда айтып өтті ғой, ол ұлтты жынағы ұлттық санамыз ұлттық тілмен қалыптасады деп. Сол себептен осы орайда қазақ тілін ары қарай дамыту, оның тұғырын бекітету, ол осы Қазақстан халқы ассамблеясы тарапынан өте кен қолдауда. Өте керемет. Сөзіңізде айтып өттіңіз, бұл жалпы жоба, бұл бастама бұрыннан бар. Енді бұрынғымен салыстырғанда қандай айырмашылық бар?
бұрынғы мен салыстырғанда, бұрында, мысалы, 2019 жылы біз әр ай сайын, немесе 90 сайын қана жиналып отырсақ, қазіргі таңда бізде бұл жүйелі, тұрақты түрде, аптасына үш рет, жаңағы өзіміздің группаларымыз, топтарымызбен сабақтар кәдімгідей өткізілуде. Бұл жерде біз негізгі жаңағы акцентті, яғни негізгі белгіні осы ауызекі тілге, яғни ситуативный казахский. Бұл жерде мәміле Қанаты Себекова айтады ғой, қазақша сөйлейтін қазақтармен қазақша сөйлемейтін қазақтарды мәмілеге келтіру керек деп. Сол себептен бұл атаудың өзінде көп астары бар. Осы жоба аясында біз күнделікті түрде, яғни қолданатын сөздерді ауызекі өмірде қарапайым тіл жаңағы қолданысқа ие сөздерді кен үйретудеміз. Ол үшін бізде жаңағы күнделікті сабаққа мен де оқытушы ретінде, мен жаңағы көмекшілерім, студенттерім де жүйелі түрде дайындалып келеміз. Өзіміздің сабақ жоспарымыз бар, белгілі бағалау критериялары бар. Сосын әр апта сайын белгілі бір кішкентай тест жинақ өткізіп отырамыз. Алда жоспарлар көп. Осы орталықтың оқушыларымен белгілі бір іс-шаралар өткіземіз деген ойдамыз. Өткенімен сұхбатымызда кішкене бөле тұрсақ, кезекті әріптестерімізге береміз, аздаған уақыттан кейін міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Сұрауын табамын, қалауын табамын деп жүріп қорлық пен өмір өткізгенше, малды не жерден сұрау керек, не маңдай терден сұрау керек. Тікелей желдеміз ардақтаған біз жұмысымызда, сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді Айжан ханым, жалпы мемлекеттік тілді білу қаншалықты маңызды? Мемлекеттік тілді білу, ол өте маңызды деп айтқым келеді. Себебі мемлекеттік тілді білмеген адамды мен жаңағы нағыз патриот деп айта алмас едім. Бұл өзінің мемлекетті тілді біліп қана қоймай, оны ары қарай дамыту, өскелен ұрпаққа жеткізу, ол біздің азаматтық парызымыз деп санаймын. Себебі біздің мемлекетіміздің болашағын ана тіліміз осы қазақ тілінен көремін мен. Одан кейін біздің қазіргі таңда, енді барлығымызға мәлім ғой, біздің осы ұлттық тіліміздің алдында біз өте кішкене ұяттымыз десем болады. Себебі оның тұғыры биік, прям осы нақты отыр деп айта алмаймын. Өте қазіргі таңда қазақтардың өзі көбісі қазақша сөйлей қоймайды. Сол себептен әлі жүйелі жұмыс атқару керек. Енді осы орайда мемлекеттік тілді дамыту барысында қандай жұмыстар атқару керек? Қалай ойлайсыз жалпы? Жұмыстар атқарылып жатыр, өткізіліп та жатыр. Ары қарай оны дамыту керек, бір арнаға бұрып. Сосын қазақ пен қазақша сөйлесу керек. Өзімізден әрбір адам өзінен бастау керек деп ойлаймын. Өзі ақырындап, күнделікті түрде, мысалы, мен курсқа келетін оқушыларыма айтамын. Сіздер ұялмаңыздар деп. Қазақша сөйлеуге қателіктер болады, иә? Мен де қазақ тілін жетік меңгеріп, осы қазақ тілінде таза сөйлеймін деп, тіл мәдениетім, тіл тазалығым жоғары деп айта алмаймын. Мен де үйретіп жүріп, үйреніп жүрмін. Сол себептен күнделікті тұрмыста да, мысалы, дүкенге барып, дүкеншікпен, иә, сол кассада отырған қызбен амандасыңыз қазақ тілінде. Мысалы, маған нан берші деген қарапайым осы сөйлемдерден содан басталады барлығы. Бұл жерде тек қана әдеби тілде осы тіл тазалығын сақтап, керемет сөйлеу керек деп деген ешқандай жаңағы не жоқ қой, талаптар.
ақырын-ақырындап күнделікті түрде үйде отбасы да мысалы ас үйде отбасы мүшелері кешке жиналған, кешкі асқа жиналған кезде балам қалын қалай, бүгін күн қалай өтті деп бастаса, бұл да бір жынығы септігін тегізер еді. Негізі, мен өзімнің жынығы жеке ойым, қазақ тілі ол осы Қазақстан ұлысы жынығы тілдерінің ұйтқысы, эпицентрі. Яғни қазақ тілін мен өзім қара шаңыраққа тенеймін. Ал басқа ұлт өкілдерінің тілдері ол шаңыраққа жынығы бекітілген уық. Тәрізді. Мысалы, біз уықтарды бөліп жара алмаймыз қой. Тек қана биік болсын деп шаңырағымыз кен болсын десек, біз оның барлығын бір жынығы тұста ұстап бекітуіміз керек. Осы тұста мен жынығы қазақ тілі бұл орталықтандыратын шаңырақ іспетті мен үшін. Және басқа ұлт өкілдері сол орталықтан нәр алып, ары қарай жетіліп, дамып, еңбек етіп, осы ары қарай тұтастығымызды жалғастыру керек. Біздің болашақты, мемлекетіміздің болашағын осы қазақ тілден көремін. Ну что ж, спасибо большое, что пришли к нам в студию, действительно поделились подробной информацией. И хочется сказать всем телезрителям, не стесняйтесь говорить на казахском языке, приходите обязательно на курсы. Самое главное, что они проходят абсолютно бесплатно для всех желающих. Нет ограничений никаких возрастных, нет никакой ограничений, никакой вы нации. Поэтому, если у вас есть желание, приходите в Дом дружбы, вам обязательно все расскажут, запишут на курсы, и занятия будут проходить 3 раза в неделю. Аптасына үш рет, үш топ бар бізде, деңгейлеріне бөлінген, яғни бастауыш, содан кейін ортал деңгей, және жоғары деңгей. Аптасына үш рет, тан ертеңгі сағат 11-ден 12-ге дейін, яғни дүйсенбі, сейсенбі, жұма күндері өтеді, және кешкі уақытта ол сағат 6-дан 7-ге дейін осы күндері өтіп отырады. То есть каждый может подобрать то время, когда ему будет удобнее. Мы хотим вручить, вы уже знаете, у нас есть традиция, оставьте свои пожелания для нашего телеканала. Мы просим ваши утренние пожелания для наших телезрителей. Барлықтарыңызға жынық қайырлы таң болсын, және мемлекеттік президентімізде өзінің жолдауында айтып өткен болатын, мемлекеттік тіліміздің ұлтаралық тіл, келісім тілі не айналуының дәуірі жетті деп, сол себептен барлығымыз өз барызымыз деп білу керек біз. Қазақ тілін дамыту, ары қарай өскелен ұрпаққа жетілдіру, Хабит Мүсіреповше айтсақ, ол ана тілін сыйламаған адам, ол ешкімді де, ештенені де сыйламайды деп. Сол себептен мемлекеттік тілімізді сыйлайық, құрметтейік, қазақша сөйлейік. Сізге көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп, атпасын бұрып арнамызға келіп, осында өзіңіздің жағымды жобаларыңызбен бөліскендеріңізге алдағы уақытта тек сәттілік тілейміз. Осы игі бастамаларыңыз тек жақсы жемісін беруіне тілектес. Құрметті көрермендер, біз жұмысымызды одан ары жалғастырамыз. Аздаған уақыттан кейін міндетті түрде қайта жолығатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.
бәріміз артақты ғайын бөз жұмысымызды осындай керемет. Әсем әуенеген одан ары жалға астырамыз. Арнамызға кезекті қонақтарымызда келіп жетті. Тамирис, таныстырып өтсең. С удовольствием познакомлю. К нам в гости пришла компания «Добрый пекарь». Я думаю, что нет ни одного человека, который бы не знал об этой продукции, но все же хотелось бы рассказать о ее преимуществах. И у нас в гостях Азамат Нуруш, это коммерческий директор компании «Добрый пекарь», и Александра Доронина, пиар-директор, Залина Дзортова, технолог. Доброе утро и добро пожаловать к нам в студию. Доброе утро. Как ваше настроение? Хорошее. Отлично. Отлично, спасибо, что пришли к нам в студию. И, конечно же, хочется спросить, с какой новостью вы к нам присоединились в студию. Мы уже видим на столе новинки. Расскажите нам о них. Да, действительно. Сегодня мы хотим рассказать о наших новинках, нашей продукции. Во-первых, хочу начать с моего любимого шоколадно-овсяного печенья. Вот. И также у нас вышел новый тортик. Очень нежный, очень вкусный тортик-пломбир. Хотелось бы вот остановиться на шоколаде. Вот. Действительно уникальный продукт. И вы знаете, кстати, на полках магазинов, аналогов которого вы вот, ну, пока что 100% не встретите. Вот. Это печенье. Мы даже можем открыть, показать, я думаю. Демонстрация. Да, демонстрация сразу. Распаковка в эфире. Вот. Печенье имеет очень приятную текстуру. Я бы хотела его открыть, показать сразу. Возможно, да, конечно, это сделать? Конечно. То есть главное преимущество нашего печенья в том, что, как я уже сказала, оно имеет приятную текстуру, и каждый компонент печенья угадывается. То есть даже вот разломав печеньку, мы видим, что в печенье присутствует изюм, шоколадные дропсы. Кстати, шоколад используем только темный и итальянский, торговой марки Breadline. Вот. А также в печенье присутствуют цельные овсяные хлопья. Вот. Естественно, мы... Я люблю это печенье, вся моя семья, двое моих детей очень любим всю продукцию «Доброго пекаря», но в частности шоколад сейчас у нас в приоритете. Ну что ж, хочется подчеркнуть, что это, наверное, это еще и спасение многих девушек. Почему? Потому что не нужно просыпаться раньше, приготовить завтрак, а это уже полноценный вкусный завтрак. Конечно же, кто опаздывает на работу, может положить себе в сумочку и обязательно перекусить по дороге, приехав на работу. Это очень удобно. Ну что ж, Александра, вы нам очень так вкусно и все рассказали, показали. Я думаю, что у телезрителей обязательно возник вопрос. Азамат, где можно приобрести и по какой цене? Вообще мы представляем во всех точках города и области. Абсолютно напрямую доставку мы делаем во все райцентры области. Цена шоколада на полке до 500 тенге. Вот, то есть в любой точке. В зависимости от представленных акций, каких-то маркетинговых предложений, естественно, цена может быть ниже. Ну что ж, действительно очень доступная цена. Немножечко прервем нашу беседу, у нас есть звонок, давайте вместе ответим. Доброе утро, вы в прямом эфире. Кайрлы таң, сіз тікелей желдес. Алло, мы вас слушаем. Доброе утро. Доброе утро. Скажите, гости, где вашу продукцию можно найти? Ну что ж, мы услышали ваш вопрос. Азамат, еще раз давайте еще раз, расскажем. Да. В каком магазине? В солнечном супермаркете есть? Есть, есть. Во всех трех. И пломбир, да, у нас есть сейчас, и шоколад, ты правильно? Да, да. Да, действительно, продукцию «Добрый пекарь», я думаю, что можно увидеть во всех супермаркетах, в магазинах, она абсолютно доступна, поэтому обязательно обратите внимание, попробуйте, и все останетесь довольны. А что, если касаться состава? Расскажите нам об этом подробнее, Залина. Так, в составе у нас натуральные ингредиенты, то есть у нас хлопья. Хлопья, они очень полезные. То есть для кишечника очищают. А также хлопья полезны для нервной системы, то есть помогают от бессонницы. То есть врачи тоже советуют как бы правильное питание у нас здесь. Потом в составе имеется у нас изюм.
В изюме очень много витаминов. Витамин В1, В6. Ну, также очень полезно для организма человека. Шоколад. Темный шоколад, он тоже очень полезен. Ну, как бы все знают, что горький шоколад, ну, он намного полезен, но темный, он как бы далеко не уходит от горького. Он тоже, в свою очередь, очень полезный. И как бы в совмещении у нас получается такое вкусное печенье. А вот именно тем людям, которые придерживаются все-таки очень строго правильного питания, есть ли в составе пальмовое масло? Пальмового масла нет в составе, как бы, но так как оно вредное, мы его не используем вообще, в принципе, и наш продукт не содержит ГМО. Ну, я думаю, что это действительно очень выделяет, да, вашу продукцию, потому что сейчас в современном мире все пытаются придерживаться правильного питания, потому что все хотят следить за своим здоровьем, и, конечно же, хочется подчеркнуть, что это и вкусно, и полезно, поэтому, дорогие телезрители, для тех, кто не пробовал данную продукцию, вы абсолютно можете пойти в любой магазин, увидеть ее, попробовать, и обязательно это станет вашим любимым завтраком, перекусом. Александра, а как все-таки узнать о новинках? Вот многие люди, да, не знали. Вот сегодня, благодаря нашему эфиру, я думаю, что люди узнают о ваших новинках. А все-таки как же им можно дома получать информацию? Вот смотрите, у нас такая фишечка на упаковках. Практически на каждой упаковке нашей продукции. Ну, допустим, возьмем шоколад. У нас расположены QR-коды. Вот. Воспользовавшись ими, вы можете пройти по ссылкам на наш официальный сайт, где мы публикуем обязательно новости, новости о новинках, об мероприятиях. Кстати, наша компания очень любит участвовать в мероприятиях, особенно спортивного характера. Мы очень любим поддерживать, вот, дарить подарки. И также по второму QR-коду можно пройти на нашу официальную страничку в Instagram. Здесь мы обязательно публикуем также новости о новинках продукции, об различных акциях, которые проходят в супермаркетах, потому что цена, допустим, да, вот как Азамат сейчас сказал, о том, что цена до 500 тенге, она может быть еще и ниже, в зависимости от того, какую скидку дает супермаркет. И мы по возможности это все у себя публикуем. И обязательно проводим конкурсы, кстати. Вот сейчас у нас проходит конкурс, вы просим подписаться. Вот. Как только мы наберем 5000 подписчиков, мы разыграем хорошие призы. Во-первых, это большие наборы, ящики нашей продукции. Ну и, естественно, денежные призы. Их будет очень большой призовой фонд, и шансов выиграть очень много. Вот. А как найти в социальных сетях? Социальные сети? Не касаемо кода. То есть как-то в Инстаграме может люди найти? Наш Инстаграм имеет ник Шокобум Р. Через CHOCO. То есть как называется ваша продукция, так и подписана на Инстаграм. Ну да, у нас есть еще продукт, который называется у нас Шокобум. Ну, пока на данный момент у нас социальная сеть и называется в честь этого продукта. Вот. Ну, а это новинки. Вот. Вот так. Ну, наверное, будет проще найти по QR-кодам. Залина, немножечко изучив состав, прочитала о том, что используете, добавляете пищевые добавки. Что вы скажете на этот момент? Ну, по поводу пищевых добавок. То есть вы в составе увидели букву Е, я так понимаю. Буква Е – это не значит, что там, допустим, мы добавляем какие-то химические. То есть у нас добавки есть, которые натурального происхождения. Ну, допустим, мы возьмем лецитин. У нас есть в составе, там Е-322. Это лецитин. Это добавка, пищевая добавка, она натурального растительного происхождения. То есть нельзя сказать то, что это химический состав. То есть неважно, там будет, ну, производители указывают на упаковке букву Е. Ну, то есть Е – это это сокращение Европа. То есть по европейским стандартам, чтобы не указывать, там, расписывать полностью, дают… букву Е ставят и свой код. То есть на разные там красители свой код идет. Вот, ну, как бы у нас используется лецитин, ну, как добавка, но это натуральный
добавка натуральная. Все хорошо, теперь понятно. Александр, вот вы говорили, да, о том, что вы участвуете в различных мероприятиях, всегда за поддержку в развитии нашего города. И, конечно же, спортсмены, вы всегда их тоже поддерживаете. Но все-таки хочется задать вопрос. То есть, занимаясь спортом, ходить в фитнес-клуб, можно и есть данное печенье? Потому что очень много людей, которые ходят в зал, они придерживаются строгой диеты. То есть это никакого вреда фигуре не навредит? Обязательно. Обязательно можно использовать эту продукцию. Во-первых, после тренировки те, кто занимается спортом, они знают, что необходимо сразу съесть какой-нибудь углевод. Вот. И знаете, лучше съесть полезный углевод, чтобы он содержал в себе натуральные продукты. Вот. Поскольку у нас содержится овсяные хлопья, изюм, темный шоколад. Вот, кстати, еще хочу подчеркнуть, что это темный шоколад. Все спортсмены знают, что темный шоколад спокойно можно употреблять, занимаясь спортом, при этом придерживаясь того, что не употребляя, так сказать, сладкое в своем рационе. Вполне себе возможно. Ну что ж, для тех, кто следит за своей фигурой, не бойтесь, есть печенье, тортики, это все, конечно же, натурально. И для тех, кто придерживается правильного питания, это, конечно же, вам ни в коем случае не навредит. Немножечко прервем нашу беседу и обязательно продолжим. Я құрметті көрермендер, аздаған уақыттан сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Овны столкнутся с тем, что забавно, приятно или интересно, но совершенно нерентабельно. Тельцы. Члены вашей семьи могут спутать сегодняшние планы. Придется заниматься ими, сопровождать и помогать. Близнецы. Для того, чтобы день сложился удачно, вам нужно действовать последовательно. Раки. Будьте строгими по отношению к себе. То, что вас никто не ограничивает, не означает, что вы можете расслабиться. Львы. Будьте общительны и выбирайте темы, интересные собеседнику. Благодаря этому вы можете узнать кое-что полезное. Девы. Ваша деловая активность возрастет, и это отметят. Но на карьерный рост пока рассчитывать не стоит. Весы. Прислушайтесь к старшим. Сегодня они окажутся правы в своих советах. Скорпионы. Когда-то вы от чего-то отказались, и теперь получите подтверждение, что были совершенно правы. Стрельцы. Не рекомендуется отправляться на прием к представителям власти и в официальные инстанции. Козероги. Не забывайте ставить в известность о своих планах ваше окружение. Водолеи. Задания, которые будут на вас возложены, окажутся довольно обременительными. Придется здорово потрудиться. Рыбы. Не стоит ограничивать себя в развлечениях. Потом такой возможности может уже и не быть. Келі желдеміз ардақтайын. Құрметті көрермендер, арнамызға келген қонақтарға сіздерді өздеріңіздің сұрақтарыңызды немесе ізгі тілектеріңізді жолдай алатындарыңызды естеріңізге сала кетеміз. Ол үшін 54-39-04 байланыс нөмірлеріне хабарлассаңыздар болғаны. Но мы говорим о пользе продукции «Добрый пекарь». Александра, расскажите нам о новинке, о тортике «Пломбир». Какой же состав и в чем его преимущество? Вы знаете, наверное, по поводу состава лучше адресовать вопрос нашему технологу. Да, она более владеет информацией. В составе «Пломбир» у нас бисквитные коржи, крем-начинка «Пломбир». Она тоже основана на молочной. Как бы пропитано, очень вкусный, внутри текстура очень мягкая, очень вкусный торт. Снаружи у нас посыпан, получается, пломбир шоколадной крошкой. Это очень красиво смотрится и на вкус тоже очень вкусный шоколад. Хорошо, Замат, а ценовая категория какая? Ценовая категория пломбира – это до 600 тенге на полке за 500 грамм. То есть тортик 500 граммовый. Да. Доступно и, конечно же, очень вкусно. Я пробовала другие виды, и хочу сказать, да, что это очень вкусно и полезно. Ну что ж, девушке хочется вам задать вопрос, как вы все-таки
сохраняете свою фигуру, при этом едите и печенье, и тортики, и, наверное, вы одни из первых пробуете все новинки. Да, конечно, обязательно, обязательно пробуем, дегустируем. Вот. По поводу сладкого, что хочу сказать. Ну, лично я не придерживаюсь там правильного питания и так далее. Я полагаю, что вполне себе можно позволить съесть кусочек торта в день. Ну, про печенье я вообще молчу, я его, мне кажется, пачками съедаю. При этом в моей жизни присутствует спорт, и, ну, как бы вот съеденные калории, они отрабатываются. И вообще я вот сторонник того, что требует организм сладкого. Ни в коем случае нельзя себе в этом отказывать, потому что это и наше настроение, хорошее самочувствие. Вот. И если уж выбирать что-то сладкое, да, то я выбираю вкусное. Я выбираю тортик пломбир. Хорошо, Залина? Да, я соглашусь, как бы себе нельзя отказывать сладком, так как неуместно, скажем так. Ну, у нас мы пробовали и пломбир, тоже очень понравился. Он, как я и говорила, он очень мягкий, очень сытный. Также у нас есть еще продукт на торт со сгущенным молоком, медовик. Получается, там мы используем натуральный консервант. То есть у нас в качестве натуральных консервантов, что в пломбире у нас используется патока, то есть как натуральный консервант, а в медовиках используется мед, как натуральный консервант. То есть мы химию не используем. Ну, это самое главное, и, конечно же, как вы и сказали, что вы не увидите подобной продукции на прилавках наших магазинов. Ну что ж, спасибо большое, что пришли к нам в студию. Уже психологами доказано о том, что если организм требует съесть что-то вкусненькое, нужно есть вкусное, не нужно себе в этом отказывать. Спасибо еще раз большое. Мы хотим вручить такую замечательную книгу. Оставьте свои пожелания для нашего телеканала. Ну и просим ваши утренние пожелания для наших телезрителей. Всем хорошего. Каждый по очереди, да, скажет. Ага. Всем хорошего настроения, всем хорошего плодотворного дня. Угу, спасибо. И я всегда всем желаю, чтобы жизнь была сладкой. Залина. Всем доброго утра. Желаю, чтобы хорошо у вас начался день. Также он хорошо продолжился и закончился. Спасибо большое и вам. Мы желаем успехов в вашей работе. И пусть каждый ваш новый день начинается с улыбки. Сіздерге көп рахмет. Уақыт бөліп келгендеріңізге, алдағы уақытта істеріңізге тек сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біз одан әрі жалғастырамыз. Аздаған уақыттан бағдарламамызда қорытындылайтын боламыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Айым күнім сенің жүзің ақтаңдай. Бір бақыт сені күнде көру. Мана жүрек барын бағын тапқандай. Арманым мендей бірге болу. Айналайын, айдай маралым, ақ жүзіңе тоймай қарадым. Жүрегіме байлай аламын, менің бағалым. Қызғалдағы сенсің даланым, әзгарманы қарап аладым. Арналады сағым барадым, мен қалауым. Ай қысым қалықтаған, жүргісім жарықтаған. Сүйуден жалықпаған мен. Ай қысым қалықтаған, жүргісім жарықтаған. Сүйуден жалықпаған. Шекер балым тәттімсің. Көрмесем көзде сылқым мелес. Әнім менің саған айтқан сөзім жын. Сенбеуің бірақ мүмкін емес. Айналайын, айдай маралым, ақ жүзіңе тоймай қарадым. Жүрегіме байлай аламын, мен бағалым. Қызғалдағы сенсің даланым, әзгарманы қарап аладым. Арналады сағым барадым, мен қалауым. Ай қысым қалықтаған, жүр қосым жүр.
жарықтаған, сүйуден жалықпаған. Мен айғысым қалықтаған, жырғысым жарықтаған, сүйуден жалықпаған. Ай, мен жырғысым жарықтаған, сүйуден жалықпаған. Желдеміз ардақтаған біздің бағдарламамыздың бітуіне аздаған уақыттар қалды. Жалпы бүгінгі бағдарламаны қорытындылайтын болсақ, бүгін бізде үш тақырыптарымызда қонақтар болды. Мәселен, бірінші тақырыпта осы өңірімізде ашылған қазақ тілін мемлекеттік тілді үйрету курсы бойынша арнай маманымыз келіп, жалпы бүгінде қандай жұмыстар атқарылып жатқаны, қанша адам осы қазақ тілін қазіргі таңда жүйелі түрде үйреніп жатқан жайлы, сонымен қатар өздерінің жұмыстарымен бөліскен болатын, сонымен қатар екінші кезекте қонақтарымыз өңіріміздің атын шығарып жүрген, спорт саласын дамытып жүрген, спорттың дамуына өз үлесін қосып жүрген жас спортшыларымыз болды. Олар өздерінің жаттықтырушыларымен алдағы уақытта қатысатын байқау олар жөнінде де көрермендерімізді құлағдар еткен болатын. Сонымен қатар үшінші блокта өзімізді өңіріміздің отандық өндірушілері арнамызға өздерінің өнімдерімен, жаңа өнімдерімен келіп, өздерінің жақсы жаңалықтарымен бөліскен болатын. Ал сіздер біздің бағдарламаны көруге мүмкіндіктеріңіз болмаса, бізді Қостанай ТВ ресми парақшасынан қайталанбастан міндетті түрде көре алатындарыңызды естеріңізге сала кетемін. Дорогие телезрители, действительно, как и сказал Самат, эфир прошел незаметно, очень интересно. И хочется напомнить наш официальный сайт, это kustanaytv.kz, не забывайте про него, заходите и, конечно же, смотрите нас в онлайн-режиме. Не забывайте и о том, что если вы пропустили ту или иную программу или новости, это не беда, вы можете зайти на сайт и посмотреть повтор. А также подписывайтесь на наши странички в социальных сетях, это Facebook, ВКонтакте, Twitter и Instagram. Я құрметті көрермендер, әріптесім айтқандай, біз барлық әлеуметтік желілерде бармыз, осы әлеуметтік желілерде біздің бағдарламалардың қайталамасын, тек біздің бағдарламаларды ғана емес, өзге де бағдарламалар топтамасын, жаңалықтар қызметінде осы біздің әлеуметтік желілерден байқай алатын боласыздар. Сонымен қатар осы әлеуметтік желілерге күнделікті Тобыл-Торғай өңіріндегі соңғы жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Өңірімізде болып жатқан соңғы жаңалықтарды осы өзіміздің Қостанай арнасымен бірге біліп жүріңіздер. С понедельника по пятницу встречайте каждое утро вместе с телеканалом «Кустанай» с 7 до 9 утра. Мы с нашими коллегами стараемся подарить вам прекрасное настроение. И не забывайте и о том, что и наши коллеги стараются, чтобы ваше субботнее утро началось прекрасно. Я құрметті көрермендер, әр шұғылалы атқан таңдарыңызды Тобыл таңмен бірге қарсы алыңыздар дейміз. Себебі Тобыл таң бағдарламасы әр аптаның 5 күн бойы таңғы сағат 7-ден 9-ға дейін тікелей желіде 2 сағат көлемінде жұмыс жасайтын болады. Осы 2 сағат ішінде біз сіздермен әртүрлі қызықты ақпараттармен, жағымды жаңалықтармен, пайдалы кеңестермен бөлісетін боламыз. Сонымен қатар әсем әуендер тарту етіп, сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеріп, таңдарыңыздың берекелі, қуанышты болуына өз септігімізді тигізетін боламыз. Сонымен қатар әріптестерімізде сенбі күні сенбілік шығарылым бағдарламасына өздерінің қызықты ақпараттарымен бөлісіп, әртүрлі тақырыпта қонақтарымен бөлісіп, сонымен қатар сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеретін болады. И хочется сказать, никогда не стесняйтесь звонить к нам в студию, ведь мы работаем в прямом эфире специально для вас. Задавайте вопросы, делитесь настроением, задавайте вопросы нашим замечательным гостям, и мы будем этому рады. Я құрметті көрермендер, осы күн сайын біздің бағдарламамызға сіздер де өз үлестеріңізді қоса аласыздар. Ол қалай десеңіздер, осы әр таң сайын бізбен бірге оянып, біздің бағдарламаға хабарласып, таңғы көңіл күйлеріңізбен бөлісіп, немесе жақындарыңыздың, бауырларыңыздың туған күндерімен құттықтап тілек жолдай аласыздар. Сонымен қатар әртүрлі тақырыпта келген қонақтарымызға өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, немесе келген қонақтарға ізгі тілектеріңіз болса, оны да бізге жолдай аласыздар. Ол үшін небәрі 54-39-04 байланыс нөмірлеріне хабарлассаңыздар болғаны, біз сіздердің қоңырауларыңызды міндетті түрде қабылдайтын боламыз.
Дорогие телезрители, к сожалению, наш эфир подошел к концу. Мы не прощаемся с вами, а говорим вам до новых встреч и желаем вам хорошего дня. Құрметті көрмендер, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Әр күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын, қосынай арнасы қосылы болсын. Selfie, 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 just say yeah.